Қамыр жайлы тағы бір видео, бірақ бүгін екі зуаланы бірдей жаямыз. Қамырды әдеттегідей илейміз. Екі зуаланы жұқартып, екеуі бірдей көлемге болғанша кішкене жайып аламыз. Екі қамырдың бойын әбден қыздырып алғаннан кейін екінші зуаланы қойып, арасына ұрпақ себеміз. Ұрпақты екінші қамырдың бетіне де себеміз. Әрі қарай екінші қамырымызды қойып, оқтауға екі қамырды бірдей орап жая бастаймыз. Екі зуала қалың қамырды оқтауға бірдей ораған кезде оны біркелкі етіп жаю аздап қиындау болады. Бірақ тағы аздап жұқарып алғанша қамырға ешқандай салмақ салмаймыз, тек қана оқтауды орап тұра береміз. Қамырды әр аударған сайын ұрпақты көбірек сүйіп отыру керек. Өйткені біз қамырды теріс аударған кезде бетіне ұрпақ сепілген беті екінші қамырдың ортасына барып түседі. Оқтауды ауыстырған сайын үстіндегі қамырды теріс айналдырамыз. Сонда қамырдың ұрпақ себілген беті ортаға түседі. Екі зуала қамырды бірдей жайған кезде қамырлардың орындарын жиі ауыстырып тұру керек. Ал әрі қарай өзіңіз үйренгендей жая бересіз. Барлықтарыңызға сәттілік.